Индустрия, табиғи ресурс және логистика. Бұл келешекте ел әлеуетін арттырып, үздіксіз дамуға жетелейтін экономиканың ең маңызды салалары. Бүгін жарияланған президент жолдау арқылы өндірістік сектор түгелдей цифрландыру саясатын жүзеге асырса, табиғи ресурстарды игеру ісіне заңнамалық өзгеріс енгізіледі. Сондай-ақ, көлік логистикасында тиімділікті арттыруға арналған заманауи технологиялар қолданылмақ. Елді индустрияландырудың басты мақсаты өңдеу өнеркәсібін өркендету. Бұл мұнай бағасы күрт құбылған кезеңде дағдарыстан даурықпай шығудың негізгі жолы. Сол арқылы инновациялық ізденсиелерде кеңінен қанат жаюға мүмкіндік алмақ. Осы ретте елбасы өз жолдауында экономиканы цифрландыру үшін атқарылатын ең маңызды міндетті атады. В этом послании, в отличие от предыдущих. Бұл жолдаудың ерекшеліктері көп. Оның ең алғашқысы инновацияны жан-жақты дамытуға бағытталған. Сол арқылы Назарбаев университеті Астана халықаралық қаржы орталығы, IT стартаптардың халықаралық технопаркысында мекемелерге маңызды жауапкершілік жүктеліп отыр. Әлемдік нарықта табиғи ресурстарға деген мұқтаждық артқан сайын қазақстандық қазба байлық секторын дамытып, көл көсір пайдаға кенелу мүмкіндігі молая түседі. Алайда еліміздің шикізат қорын басқару ісі жан-жақты жетілдірілмеген. Сондықтан президент энергия өндіруші компанияларға қойылатын экологиялық талапты күшейту керектігін тарқатып айтты. Бұл бір, екіншіден 2030 жылға қарай баламалы қуат көзінің үлесі 30%-ді құрауы қажет. Астанада өткен Экспо 2017 көрмесі баламалы таза энергия саласындағы дамудың қаншалықты қарқынды екенін көрсетті. Қазір бізде жалпы қуаттылығы 336 мегаватт болатын жаңартылатын энергия көздерінің 55 нысаны жұмыс істейді. Бұл сала технологияларына инвестиция салу үшін бизнесті ынталандыру маңызды. Ал әкімдер тұрмыстық қатты қалдықтарды заман талабына сай жою және қайта өңдеу шараларын қабылдау керек. Көлік логистика инфрақұрылымының тиімділігін арттыруда жолдауда жүктелген межелі міндет. Өйткені кең байтақ Қазақ даласынан бірнеше трансқұрлықтық дәліз өтеді. Сол арқылы жүк тасымалы былтыр 17%-ға өсіп, 17 миллион тоннаға теңескен болатын. Жолдауда жүк тасымалынан түсетін пайданы молайту керектігі айтылған. Өйткені еліміз Еуразиялық экономикалық интеграциясы мен Жібек жолы жобасын жүзеге асыруға атсалысып келеді. Яғни географиялық орналасу жағынан біздің ұтарымыз көп. 2020 жылы логистика саласынан түсетін пайда 5 миллиард доллар болады деген жоспар бар. Бұл ретте жолдауда интеллектуалды көлік жүйелерін көптеп енгізу және жолдарды жөндеу мен қайта қалпына келтіруге бағытталған қаржыны 150 миллиард теңгеге жеткізу керектігі айрықша атап өтілген. Рауан Мыңбаев, Дәурен Рахимов, хабар 24.